Францияда жасөспірімнің өлімінен кейін басталған шерулер жалғасып жатыр. Соңғы мәлімет бойынша тәртіпсіздіктер кезінде кемінде 150 адам тұтқындалды. 17 жасар Наэль есімді азамат көлігімен жол ережесін бұзған үшін тоқтатылған. Содан кейін оған полицейлер оқ атқан. Полицейлердің сөзінше жасөспірім талапқа бағынбай, тексеріс кезінде қашып кетуге тырысқан. Осы оқиғадан соң Париж бен қала маңындағы аудандарда жұрт наразылық білдіріп шерулер қақтығыс қыласты. Демонстранттар тәртіп сақшыларының қатыгездігіне наразы. Ашуға ерік бергендер көліктерді өртеп, полициямен қақтығысты. Әрине, бұл оқиға бәріміздің жанымызға батты. Ішкі істер министрі тергеуді бастады. Полиция қызметкері қамауға алынған. Көкейдегі көп сауалға жауап қажет екенін түсінеміз. Фактілер белгілі болғанда жауап берілуі тиіс. Қазір эмоцияға берілмей, сабыр сақтауға шақырамыз.